исландияның оңтүстік батысында жанартау оянып жан жағына қып қызыл лава төге бастады вулканның ұзындығы төрт шақырымға дейін созылып ені бір жарым шақырымға дейін кеңейген дегенмен одан жақын маңда орналасқан қала рейкиавикте ешкім зардап шеккен жоқ исландияда отыздан астам белсенді жанартау бар сондықтан солтүстік еуропадағы бұл арал вулкандық туризм үшін тартымды жер саналады